Талай ғасыр, талай ұрпаққа жайлы мекен құтты қоныс болған, жатты да, танысты да тамсандырған тарихи Андас Батыр жері қилы-қилы аласапыран, аумалы-төкпелі замандарда өткенді де, кеткенді де, елшіні де, саяхатшыны да жат көрмей, жақын тартқан, құшақ жайып қарсы алған киелі туған өлкемізді, адам атаулыға шуағын төгіп, барын беріп, нұрға бөлеп, гүлге орап тұрған мерейлі Андас Батыр өлкемізді неге жырламасқа, неге мақтамасқа, неге жылы сөз арнамасқа? Мұның қадір-қасиетін бізде көрсетейікші. Андас Батыр ауылдық округі орталығы Андас Батыр ауылы. Андас Батыр ауылдық округі 5 елді мекеннен тұрады. Атап айтқанда, Андас Батыр, Қызыл Қыстақ, Арал Қыстақ ауылдары мен Гранитогорск, Жалдабар кенттері. Андас Батыр округі орталығы аудан орталығынан 30 шақырым қашықтықта орналасқан. Біздің ауылымызда көне жәдігерлер орналасқан. Атап айтқанда, аспарадан табылған көне жәдігер және де Ұлы Отан соғысына қатысып, елін, жерін қорғаған соғыс ардагерлеріміздің есімдері мәңгі есімізде. С 2006 года село носило название округ Нововоскресеновка. В 2006 году, в сентябре, по решениям комиссии Маслихата Жамбылской области и комиссии Аномальсики переименовалась на Андас Батыр. Село Андас Батыр со стороны юго-востока переграничит с Республикой Киргизстан, со стороны запада Меркенским районом, населенным пунктом Жаңатоған. Река Андас Батыр разделяет село Андас Батыр, Республика Киргизстан, и здесь же расположен таможенный пост Сапатай-Батыр. В данное время в селе проживает 1816 семей или 3127 человек. В центре села Андас Батыр расположен средняя школа номер 21 и детский сад. I love my native land for the spacious fields, for the great mountains, for the gardens with delicious juicy apples. I love my school, street, house. I grew when it all breaks down and disappears, when the water in the river is polluted, and when the mountains are burning, and plants are removed, the animals die, when they barbarously cut down trees, especially apple trees, and do not plant new ones. We must sing again, after all we are one. I want Andas Batır to become a flowering garden. I know that love for the village, for the native place, will win evil.